Ал біз жалғастырамыз. Құрлықта да, әуеде де әмбебап жауынгерлер. Қапшағай қаласына қарасты аэроұтқыр әскерлер бүгін таңғы дабылмен шұғыл сапқа тұрды. Дұшпанға үлкен сес болар бұл десанттық шабуылдаушы құрылымдар ең ұшқыр әрі айбындылар санатында. Сарбаздардың таңғы шеруіне ревю тілшісі куә болып қайтты. Рота, ұйықтатар, дабыл, дабыл, дабыл! Десантты шабуылдаушы құрылымдар әскердің элитасы. Ең жауапты тапсырмалар осы жігіттерге жүк. Майданның отты нүктелеріне сескенбе аттанатын бұл сұрыпталған сарбаздар бүгінде дабыл белгісін лезде қабылдады. Жауынгерлік дабыл пәрмені бойынша бірінші десант шабуылдаушы батальон жеке құрамы жауынгерлік даярлықтың ең биік сатысына келтірілді. Бұл жерде жалпы жеке құрамның жиыны және дабыл пәрмені бойынша ұйқыдан тұрғызылды. Таңғы 5:45-те ұйқыдан тұрып, 45 секундта киініп, қару-жарақпен, сауытпен жасанып сапқа тұрған жауынгерлер көзінен күмәннің белгісі көрінбейді. Мұнда әскери қызметке биыл ғана кіріскендер мен келісімшарт арқылы ел қорғаушылар қатарына қосылған жігіттер жұмылған жұдырықтай. Жас сарбаздардың бір жылға келген әскери мерзім кезінде оларды үйретіп, осындай Айбалта 2016 осы жылғы басталып отырған үлкен оқу жаттығуына қатысудамыз. Бұл аэроұтқыр әскери бөлімшенің 1600-ден астам сарбазы 100-ден асқан техниканы тақымдап 15 минут ішінде тас түйін дайын болуы тиіс. Айбалта 2016 оқу жаттығуының мақсаты дұшпан тарапынан болатын агрессияны дер кезінде ауыздықтау. Айбалта 2016 оқу жаттығуына 30 мыңдай сарбаз бен мыңдаған әскери техника жұмылдырылмақ. Қолбасшының бұйрығы бойынша бір мезетте елдің әр түкпіріндегі құрлық әскерлері дәл осындай жоғарғы дайындыққа келтірілді. Осы жерден бригада командирі және жоғарғы қолбасшылықтан команда алып, ары қарай өзіміздің жауынгерлік даярлық әзірліктерімізді жүргіземіз. Міндет айқын, мақсат бір. Отанның тыныштығы үшін аэроұтқыр әскери бөлімінің жауынгері 30 келілік жүкті арқалап 25 шақырымды тынығусыз еңсереді. Қоржынына салған азығы мен жарағы оларға 3 күн бойына автономды түрде ұрыс салуға мүмкіндік береді. Салмағы 13,5 тонна болатын бұл бронетранспортердің сауытының қалыңдығы 8 мм және сағатына 80 шақырым жылдамдықты еркін еңсеретін бұл темір алып ешқандай жолды таңдамайды. Бұл бронетранспортердің тұмсығы 2 алып пулеметпен жабдықталған, сонымен қатар 10 жауынгер бұл бронетранспортердің ішіне еркін сияды. Серік Нойынбайұлы, Ерлан Абдуалиев, ревю жаңалықтары.